көп жыл қараусыз қалды, е? Бұл жер көп қарау, мемлекет намазылығыға бербеді да бұл пірісті. Бұл мемлекетте тұрды. Мемлекеттің қарамағында болды мұнау. Жылта бір кеп бұл регистрацияланып, регистрацияланып кеп тұрды бәрі. Ол уақытта қожалы өзі бар, мен кебейім, қожа келеді, келетін болды, келетін болды, мемлекет бербеді бұны. Ел үстіңе басылып өткен ғой дейді. Ол уақытта сол Алматыдан архитекторлары сол уақытта келіп түсіріп әкетеді. Осындай осы біреуіне де ұшаралды, біреу де шайырды. Қазақстанда бұндай не жоқ қой, мына ұйықта да бар біреуі. Ана кішкентай екі купаласы бар ма? Екі купаласы бар. Иә. Ол да бөтен емес ол да бұл жерге. Атамызды бар ғой, атамызды ол да нағашысы. Қазтай Махира деген қыздары бар. Қазтай Махира деген сол атамыздың туған малдыздары болды. Атамыз сол Қазтай Махираның үлкен әпкесі малдыда Қытай деген, содан Тағадат деген. Ол Тағадат былтыр қайтыс болды. Қазтай анау кішкентай балаларды емдейтін қазтай көз жегенді, сөйтіп соның ішіне алып барады, ешкі апарады, сөйтіп сол жерде ішіне кіргізеді бәрімізді, сөйтіп жаңа шырақ жағады, сөйтіп жаңа оқып емдеп жазатын сол кісі. Ол уақытта бұндаға дейін енді жыланы бар дейді ғой әлі, дәу әлі онда да қасиет көп жүр. Иә, қасиет көп. Сонда сол қазтайдың әкесі деп естігенбіз, естіген емес. Қазтайдың әкесі көп жоқ. Иә, әкесі. Махира, олар жаңа Күлтай бес қыз болды. Соны бір қызын алған ғой атам. Сол ата бір қызын алып, содан Күлтай деген қызын алып, содан Сағадат деген жалғыз қыз туды. Сол қыз былтыр қайтыс болды. Махира да қазтай да күйеуге тимей қалған ғой. Екеуі де туған да жоқ. Иә, туған жоқ. Бір кішкентай қыз асырап алған әйтеуір, бір діңкелерінің қызы білмеймін. Екі жыл болды бір кісілер келіп қаладан, үйде ешкім бала жоқ еді жаңа. Солар бала бар еді. Кім барады деді, бері алып кетейік деп сол алып кету бергені тура сол дегі апарды ғой. Солардың бабасына дейдер Уфадан келіп соққан 500 апарды ғой. Кедей екен. Созақ жақты екен. Сол жерге апарды. Осында ескі, 500 апарды. Бұдан үлкен. Бірақ оның технологиясы вообще басқа, ағаштардан соққан дейді. Бабата. Бабата, бабата. Бабата. Соған апарды бел ана кісілер, бір екі кісі келіп сабақ кетті. Сол барасы сол жақта сіз бата. Бірге басып келіп, білейді, жоқ жоқ барасы. Онда енді атама қатысы бар болды. Атамның жаңа туған жерсі ғой, жер жетеді ғой. Ол кісілердің әулиелігін айтайын десе, ол кісілер былай болыпты. Оны әпкем айтып отырады. Енді әпкем содан туып отыр ғой. Уфа қаласында жаңағы әулиелер болады, соның бір әулиеде жаңағы қыз әппақ келіп отырады екен. Сөйтеді екен, айтады екен, мені алатын адам бұл жерде емес дейді екен. Кішкентайынан тақуа болды ол қыз. Мені алатын адам басқа жақтан келеді дейді. Ал бұл мемлекеттен келмейді дейді. Өзі Татарстанда отыр. Таңғалады бәрі. Сонда осы кісінің жаңағы несі бабамыз сол жаққа барған екен ғой. Атор ол бұрын көрместен әшейін былай рентген сияқты, қазір сотка сияқты көріп отыр ғой. Пәлебай уақыт айтып отырған маған, сонда сол арықтың жағасында тұрып күтіп аламыз деген, соған дейін айтқан. Әлі әулиелікті арықтан, ол кісі арықтың ар жағында тұрады, бер жағында сөйтіп алып келіп күтіп, соны маған қосып жіберіп, соған қосып жібергеннен сол әпкелеріміз туып отыр ғой сол әлі. Бұл кісілердің шешесі сол уфалық негізі, татар бұлар. Татар ғой. Бұл уфадан келген татар ол әпкеміз айтып отыратын. Ана кішкентайлар тақуа болған да, кішкентайлар намаз оқыған тақуа болған, сол апамыздан туған бұлар, Қазтай Бахиралар. Көрдіңіз бе өздері, көрдіңіз бе қандай тақуа болды олар? Біліп отырсыз ба қандай? Иә, ана кісі сол әппақ еді. Махирасы кішкене басқаша, ана Қазтай апамыз әппақ. Қазтай апамыз мені атам дейді, жаңағы күйеу баласы ғой, атам қалаға баратын. Осы шайхатын Қазтай апамыз. Жаңа сол Қазтай апамыздың мешіттері жаңағы енді бабасынан атасынан қалған. Оны кім басқарады қазір? Оны сол ана екінші лидия айтыпты. Осында Абдрахам қарайды оқында. Мынайша адам жоқ, оның бір енді сол айтты ғой, сіздерге соны неғылады деп апарған бізге оны. Атасы берді бірақ. Қарағанда Құдай өзі қарайды, ол жерге негізінде бар ғой. Мынайша басқа адамдар барып отырмайтын сияқты. Отырғызбайтын сияқты.
А басқа жақтан десеңші? Басқа жақтан келген еш қатай отыр. А өздері, өздері де қарайтын ешкім жоқ қой, өздері де ұрпақ қалған жоқ. Е, ана барды қой жаңағы жаққа. Біз барбай бітеді. Ұрпақ жоқ, ана қыздардан ұрпақ қалған жоқ. Алматыда мына дүние бес жұмыс араласып келген, қарайтын ешкім жоқ деді. Ана кісі сол афарды бізді сіздер тұрыңыздар, может сіздер барғаннан кейін жоқ бізде ешкім жоқ деді. Қайта баталы беріп жіберді бізге. Бар баталы маған беріп жіберді олар. Қайта сұрақ алса белі айтып тұрғай осы бірақ 500 жыл дегенелер оған да барды 2 жылы оны да сөйтіп осы реставрация жасады ма ол мешітті жасады сыртын жасаған жоқ іштен ішін сылап қойды енді табанын өзі себеттеу керек депті ол бір топырақ сияқты ма сондай етін табаны баяғыда әдейі байлы топырақ сол ана кісілер айтты бізге мына кісілер жаңа келген кісілер айтты сіздер де табаны бір жеңіпті жүресіз деді ол да маған себеттеуге де болмайтын сияқты болды маған бірақ бөлме үлкен бір бөлме екі бөлме екі купаласы бар ғой енді екі купала екі бөлме екен иә екі бөлме сол бізді әйтеуір бір бөлмесіне ғана кіргізеді ары жағына кіргізбейтін еді ғой бәсе кіргізбейді сол жерде шырақ жағады ана майлы топырақ сияқты қоңыр светі де біртүрлі топырағы жоқ ол соны ол бізге цеметте деді да ана кісілер жаңа келген кісілер апарған бірақ ана маған цемет болмайтын сияқты ана жерге өзінің топырағы өзінің топырағы жақсы болмайды өзінің топырағы содан кейін айтты баса бір нәрсе қойыңыздар ешнәрсе болмайды ол жерге осы бабамыз мына мешіт соққан бабамыз енді атадан сол нені ұсталарды самарқандтан әкелген екен қарақожа ма иә иә сол қарақожа деп өзінің аты ма жоқ сол аты аты қарақожа мен атай алмай тұрмын ғой енді қалай атай білемін қара иә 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 көріп бергенші сіз келінісіз ғой сол қарақожа атаң атын айтып тұршы берген ақша айтып тұр сол атамыз технологиясы шам қаласынан әкелгізіп бірақ мынаны соққызған ұсталарды не дейді самарқандтан екі ұсталдырған екен енді ол уақыттағы айтатындар айтады мақсаты бірақ тілді тәрбиелеп сол иә бірінші не осы үш мешіт соққан екен бұл кісілер біреуі шаянда екіншісі үшаралда осы үшіншісі ғой ол мынау осы үлкен баба осы үлкен бабадан үлкен бабалар мына үшаралда аты кім абдулла абдырайым әбдулла бұл жерде қанша купала үшарал осы талас ауданындағы үшарал ма талас ауданындағы осы бабаларымыздың бабасы ол ал мына өзі жаңағы аты қарақожа иә осы кісі өзі соқты ал жаңағы бабалары үшаралда соққан екен оның несі бұдан үлкен құжыралары бар иә бұдан екі есе үлкен үшаралдағы жаңағы оны әбдулла әбдірайым аталар соққан осы кісінің бабалары да енді үлкен өзі екі сайт ахмад сайт мұхаммад деген кісі арабиядан келген екі бабамыз өзі неде шаяндағы мешіт соққан екен оның 48 медресесі бар екен шаяндағы мешіт енді ол сол жерде қалды ал бұл біздің мына бабаларымыз міне неден жаңағы үшаралдан осы мешіт бейнеған екен қарада сол жерде мекел етіп сол дінді сол жақтан таратып жайлап енді ол уақытта кейін қатты болды ғой енді сол жаққа келіп бірінші шаялар соққан шаялар бір бабамыз соқты сонда сол сайт мұхаммад сайт ахмад екен келген арабиядан келген екі ненің бабамыздың аты сол еді алла өзі кешіреді біреуі сол шаяда мешітті соқты сол жақты тәрбиеледі ал біздің бабалар болса сайт мұхаммад мына шаяге үшаралға келіп үшаралда бұдан екі есе ол 8 купаласы бар ау мынада 9 купала ғой әбдулла әбдірайым сол бабамыз осы мына бабамыздың сол бабамыздың несі бабалары осымен екі мешіт соқты бұл енді бұдан қанша жыл бұрын айтатын 130 жыл болды енді қазір 140 жыл болып қалды ғой негізі сириядан келген екен осы кісілер сөйтіп дінді таратқан екен осы екі кісі жаңағы сайт мұхаммад сайт ахмад бар ғой түбі өздері сириядан шыққан екен сөйтіп осы біздің қазақстанға дінді таратып таратып келіп деген неде тапқан түбін тауыпты сонда енді олардың дейді соққан мешіттері дейді талас өңірінде дейді таразда хизбатулла мешітінде несін жазыпты сол жерге түсіріпті бір кітаптан тауыпты әйтеуір
бірақ негізі ол атамды айтып отырады. Олар тауыпты сол екі бабамыз Сириядан келген екен. Әулиелерді көбі сол діннің бұрынғы ең сол уақытта шыққан жері Сирия екен. Сөйтіп олар келіп-келіп Бұхара қаласына келді. Ол екі ат өз атамызда лестетіміз біздік. Сайтқа жоқ бұлар. Сіз сонда ойықсыз ба? Өзіңіз қайырсыз. Өзім Жамбайдым. А, Жамбай. Біз бұл жерге келгелі бізге 73 жылда бері келіп отырмыз. 73 жыл бұл 45 жыл. Бұрынғы бабаларыңыз да осы жерде тұрды ғой, иә? Тұрған ба? Иә, тұрды ғой, тұрды. Бізді осы жерде елді, бұл жерде 4 әулие жатыр осы жерде. Мына мешіт соққан кісі жатыр жаңағы. Қарақожа. Иә, иә, сол атам жатыр. Оның бабасы жатыр. Оның бабасы Құлжан екен. Не деген? Құлжан, Құлжан. Құлжан? Онан кейін бедірече ашамыз деп мына жерде бедірешелер болған екен мына жерде біле. Сол бедірешеге сабақ бергіземіз деп Ташкентте жаңағы сол жақта қалған бабалар бар ғой жаңағы. Иә. Шаянда қалған бабалардың бір Омар деген атаны келген. Омар деген кісі алып кісі екен сол сабақ беремін деп сабақ берген екен. Ол кісі де осы жерде жатыр. Сүннәтилла. Қайта жағыр, рухани жағыр. Сіздің күйеуіңіздің аты кім? Тілла Қожа. Тілла Қожа ма? Иә, Тілла Қожа. Бала осы жерде тұрған баланың иман Әбдірахим. Сол кісінің баласы? Иә, сол кісінің Әбдірахим. Сіздің балаңыз ма? Иә, иә. Ол Әбдірахим иман. Осы Қарақожа мешітінің имамы. Сонда Қарақожа сіздердің бабаларыңыз, сіздің күйеуіңіздің бабалары. Тура әкесінің әкесі ғой, бабасы ғой. А, әкесінің әкесі ғой. Әкесінің әкесі ары емес. Ары емес екен. Ары емес. Қазір өзі әкесі Сүрлатилла болса, Сүрлатилланың әкесі жаңағы Қарақожа. Ары емес. Оны енді бабасы тағы жатыр, одан үлкен бабасы жатыр. Одан үлкен бабалары мына Үшаралда. Үшаралда үш үлкен бабасы жатыр, осы мешіт соққан.